қайырлы күн оқырмандар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар пенсияға шыққан шыққан төрт бес айдың арасында нұрханның кірегенін әйелі іштей сезіп жүр бұрынғыдай емес күрт жуасығандай. 25 жылда жылды әскери қызметте одан бері уақытын милиция саласында өткізгені тап тұйнақ жинақылыққа бетің жүзің бар демейтін турашылдыққа дағдыландырған өткір көздері жалт өткенде алғаш көрген кісі де дереу бойын жинап қыпылықтайтын нұрханға батылы жетіп жалған сөйлейтіндер бұл аймақта кемде кем сары мотоцикліне мініп совхоздың бұрыш бұрышын аралағанда мықтысымған бұзақыларың оның алдына қордай жорғалып шығатын ұры қарыны бір қарағаннан айнақатесіз шырамытып соңынан ергізіп жүре беретін еңгезердей түр тұлғасына өрлігі қосылып былайғылардың еңсесін құрайтын иықтылыққа ертеден машықтанған сол сес пен сұстылықтың қазір қайда жоғалғаны белгісіз бір түрлі пәс қабағы салыңқы бұдан да сол жұмысы жақсы еді пақырдың түнерген түрі құрысын ғани қабағының астымен күйеуінің сәл қимылын қалт жібермей кесек кесек турап жатыр шұжық дайындауға бөлген майды қайда қойғаны есіне түспей жан жағын абдырай тінтті сенетте екен ғой әй нұрхан әкеле түртнектеп манадан мылтығын тазалаған нұрхан жақтырмағандай бұрылдыңқырай қайтадан төмен шұқшиды әйелінің өтінішіне құлақ аспағандай қолдарына пышақтың жалаңдаған жүзіндей жәйсіз тиген суық еттің майын жалма жан табаққа тастай салды адыра қалғыр алақанымды қарып жіберді ғой тек маған керек пе әй осының бәрі жауап бермек түгілі мойнын да бұрмады нұрхан ынта зейін тізесіндегі мылтықты шұғыл қажетіндей ақ әрлі берлі аудара ақмата мен әлсін әлсін сүрткілеп әлек даусын зілдендіргенмен бұнысына ешкім назар аудармағасын ғани күйбің шаруасын жалғастырып шектерді айналдыра бастады ақпанның шыңылтыр аязы терезелердің қос әйнегін қалың қыраумен өрнектеп адуын желі сыртқы қақпаларды тарс тұрс соғады айқара ашылған есіктен құшақ құшақ бұл қабаттаса көшіп кірді ұзақты күн бір біріне зер салмаған нұрхан мен ғанидың көздері жылы ұшырай енді ғана жүздескендей қар жабысқан жағасын сіліккен саятқа тағатсыздана жалт бұрылысты не жаңалық иә не жаңалық әке шешесінің қойған сұрақтарын елемеген саят төрге озды айтсаңшы ғанидың тамағы құрғады жолай соғуға үлгермедім бүгін хабарласқан жоқпын әлі телефон бар ғой өздерің білсеңдерші нұрханды әрі кінәлі әрі асықтырғандай телефон мен екі ортаға алма кезек жалтақтаған ғанидың төзімі таусылайын деді өзім барып қайтайыншы бүйткен білімдерің де сенеттен әлдекімнің тарсылдатқаны естілді оқыс түрегелгенде белі кілт үзіле шаншыған ғани демін ішіне бүкті келінім перзентханаға әкеткелі сәл тарсылға жүрегі алып ұшатын әдет тауыпты міне жетінші тәулік сабырдың да шегі бар жаңалықты күте күте тіпті бір бірін жалықтырғандай таңертеңден нұрхан екеуінің тұнжырап сіркелері су көтермей отырғандары да сондықтан күндіз түні сыбдырға алаңдай алаңдай қатты шаршапты ғанидың тізелері дірілдей жөнелді аржақтан есіктің тұтқасы қашан тартылғанша әрең шыдады сүйінші нүке сүйінші апай жүздері жайран қағады күйеу балалар да жымыңдап қайын аталарына батыңқырамай момақансып жүр кереуетте теріс қарап жатып алған Мұрханның қабаға ашылғаны бүгін шығар соңғы жұмада жиендерін тізесіне отырғызып айналып толғана қанша иіскеп сүйсе де мауқы басылар емес ренішін сейілткен балғындары жанынан ұзатпай ермек қылды желкілдей өскен жапырақтарына жиендеріне емірене қарап өзінің алпыстан асқанын тұңғыш рет мойындады аз ба көп пе адам баласының алпыс жыл жасауы көзімді жұмып өткеніме үңілсем көп сияқты көзімді ашып алдымды болжасам аз сияқты міне қайда жатыр гәп кешегі қырғын соғыста кәрі құртаң қатын қалаш буыны бекімеген өзіндей тобанақтармен қосылып колхозда күні түні дамыл таппай еңбек етті жасын ұзартып он жетіге толмай майданға аттанды қанды шайқастың шет жағасын ғана көрді бел шеше енді енді ұрысқа кіргенде жеңісте жеткен содан кейін отанның қиыр шығыс шекарасында қызмет етті бірақ туған жер қайда жүрсе де тартты да тұрды ұзақ мерзімді әскери қызметке қаларда демалысқа ауылға келген сол жолы қарт әкесі ғайниді қосып жіберді бұлардың әулетінде үлкеннің үй иесінің пікірі жаратқан иелерінің бұйрығындай қабылданатын қиын қыстау кезеңдері ағайын туғандарының басы қосылып жарты дәнді бөле менікі сенікі демей дүние мүлкін ортада қанша есін жиғанша жадау болғанымен тату тәтті ортада жүргенін біледі азамат атанғанда да қара шаңырақтарының қалыптасқан дәстүрінен аттамады әке тілеуімен ғайнимен қол ұстасып міне қырық жылдан асты ғұмыр кешуде атадан таралған берік салттың тамыры шіріген ау әйтпесе ұлынүкіне жосық қайсымен ақылдаспай үйленгені өз алдына жә көңілінің қалауы делік мына саппастығын қалай санасына сыйғызар о заманда бұ заман әке тұрғанда қатарластары тұңғыштарының аты түгілі затын иемденуге қымсынатын еді ғой күні кеше екі жастың бірін жасамай бүгінгілер неткен өзімшіл неткен пысық талай жылды шалғайда өткізгенімен ата бабаның көкейіне қонған жүн жоралғысынан қорпынан жаңылған кемде-кем. Жарықта жүргенімен ағайын туғаннан қол үзбеді зәузатының ақ сақалдысы алдынан кесе көлденеңдемеді кәрия сөзін жерге тастамады нұрханның ойын қыздары бөлді қонақтардың жиналғанын ескертті ортадағы столдың айналасы кісілерге лық толы дөңгелек екі табаққа үйме салынған еттің буы бұрқырап қазы қартаның иісі танау жарғандай нұрхан төрдегі орындыққа жайғасты Бәксін тазалап асықпай ет тұрады. ең алдымен жиендерін жарылқап содан соң басқаларына ет мүшелерін бөле таратты ал дәмнен ауыз тиіңдер деді майланған қолдарын ақ сүлгімен сүртіп жатып алыстан балалар кеп қалған екен солардың құрметіне сендер де бірге болсын деп шақырдық бұлар өзі көп мазаламайды анда санда соғады және бүгінгідей бірігіп келмейтін осылай әке шешелерінді сыйлап өтсеңдер ендігі шақта не керек бізге ештеңе де керек емес аман жүріңдер жасы үлкенді тыңдаңдар ертең бәрің қартаясыңдар өзі болған қыз төркінін танымастың кебін кимеңдер тілектер легі жалғасып ара тұра ән шырқалды домбыра тартылды бірте бірте нұрханның маңдайы жіпсіді ас бөлмесімен екі арада жүрген саят әке қабағындағы өзгерісті байқаған сайын қимылы ширақтанып жүзі жадырады сөз кезегі үлкен жездесіне тигенде шеткі орындыққа маңғаздана асықпай жайғасқан немерелеріңіздің бауы берік болсын біз есті ести сала дереу асықтық осылай қарай мынау көрімдігіңіз төс қалтасынан суырып төрге ұсына берді көк конвертті жездесі қажет жоқ маған ештеңенің де бер әне өздеріне нұрхан қолында да созбады отырғандар біртүрлі ыңайсызданып бөлмені тыныштық биледі е оған емес әкелші маған о несі ай ғайни зайыбының оқыстау естілген сөздерін жуып шайғанымен мұнысы шашыраңғы шықты жоғарыда қалқи тұрып қалған конверттің иесін күйеу баласын аяп жалма жан орнынан қозғалған белі құрғыр қайтадан сылқ еткізіп соза берген білегін де көрсетпеді әлдекім конвертті алдына тастады ау әйтеуір сендер тамақ алыңдар демдерін ішіне бүккен қыздарына бұрылған нұрхан ештеңе де болмағандай әңгімені мүлдем бөлек арнаға бұрды анау қағаздарымды жаңартып баспаханаға бастырып беріңдерші әбден сарғайыпты отырғандар қабырғаның жоғарғы тұсына мойнын созды рамаланған әйнектің астындағы газеттің қиындылары сарғайған ескіріпті сонау елуінші жылдары еліміздің жоғарғы советіне депутат боп ұсынылған сайланғаны жөнде өзінің өмірінен жазылған мақалалары ыждахаттылықпен Атақты қоғам қайраткерлерімен түскен суреттер де бар тағдырының ең мазмұнды ең мәнді шағынан хабардар еткендей анау газет көмескі тартқан жазулар сонда қалайша деп қалды кіші күйеу кітап қылып па әлде жоқ мына газеттің дәл өзінде етіп жаңартсаңдар жеткілікті жә ретіне қарай көрерсіңдер оны неғып үндемейсіңдер астан неге алмайсыңдар ән айтыңдар дүниеде не жаңалық болып жатыр осы әлгі әзірдегі жайсіздікті нұрханның өзі сейілтіп отырғандар қайтадан көңілдене бастады тек қана үлкен күйеудің өмі түнеріңкі қайын атасының қолын қаққаны намысына тигендей ніс бақпастан отыр жөндеп асты ішпеді шәйдің соңын ала кетейікке басты машина рөліндегі сол болатын істің насырға шаппауын тілеген қыздар тілдерін тістеп үнсіз келісті әуелде қонуға ұйғарған түннің бір уағында моторды қыздыруға әжептәуір уақыт кетті кішкентайларын орап қымтап шешелері берген түйіншектерін күйеулеріне ұстатқан екі қыз сүлесі қаттады табалдырықтан машинаға беттеген күйеу баласын ғайни оңаша шақырып нұрханды ақтай сөйледі айналайын бұл арада саған қатысы дәнеңе жоқ шалдың ашуы әлі басылмай жүргені қалай түсіндірейін әлгі баланың есімін өзі қойған сөйтсе келінмен ол басқаша жаздырыпты куәлікке қырсық содан басталған керек десең немересіне әлі үңіліп қараған емес қайта сендер келгесін жібігені әйтпесе мүлдем қырын кеткен білесіңдер ғой қырсықтығын ғайнидің бетінен сүйіп құшақтай қоштасқан қыздары күйеу балалары басқаларының қолынан қысып мұңая кете берді төсекке шалқасынан түсіп төбеге тесілген нұрханның аяқ жағына жантайған әйелі біразға шейін үнсіз жатты әй біраздан соң өктем осы сенің не ойлағаның бар қартайғаныңды неге мойындамайсың неге тіліңді Жүн жосықты сақта орныңды біл өй сорлау сол тыныш жат нұрхан іргеге аунап түсті мені бәрібір жұмсарта алмайсың әуреленбе жібит деп миыңа кірмесін қолыма да ұстамаймын кеудеме де қыспаймын әкесі екенін сездірді ғой өбектесін өздері маған енді ештеңенің де қажеті шамалы тек құлағыма тыныштық беріндер. балалардың көңілі қарай көр, менің көңілімше менің көңіліме неге қарамайды олар өй сорлау ау үлкенге де кішіге иіліп бүгілген сорла. бала емес пәле туғандай болдым ғой көз жасына булыққан баян тұншыға қыстықты бәріне кінәлі сен папамның тілегін жеткізбедің қайдан білейін саят самат деп ойлағанмын әуелде жарты айдан асты бізді көрсе теріс бұрылады басқасын санамағанда келімді кетімді кісілерден ұят енді не істейік саяттың өңінен шарасыздық аңғарылды екі оттың ортасында жан ұшырғандай соңғы кезде үйдегілердің қас қабағының құлына айналса да мұнысын елеп ескерер еш қайсысы жоқ әкесі тас келіншегі берекесіз әңгімемен күні түні миын жейді шешесі бүктісіп жатып алатынды шығарыпты апалары да ренжіп кетті шынында бәріне кінәлі өзі бар да куәлікті қайтадан жаздырт басқа еш амал жоқ деді баян жаңағыдай емес үні шира. құндақтаулы сәбиі қыңқылдып жылай бергесін омырауын тосты борс борс енген нәресте көзін таршымып, жұмып рахаттанып жатыр бір сенің төңірегіңде қанша шу ал бұдан өзің хабарсызсың әй ботақан ай ә, жарық дүниеге көзіңді ашып үлгермей апшымызды қуырдың өсе келе қайтесің Мұна босағадан аттағалы ата ене тарапынан иненің жасуындай қағажу көрмеп едім қыздарындай айлап, мәпелгенде, тектен тек қарашы күнәға белшемізден батқанымызды әсіресе мамамызды қатты жүдеттік ау балапан ішінен тынып әрең жүр бейне бір өзі кінәлідей ақ бәрімізге құрақ ұшқанымен иығындағы жүгін жеңілдетер бізде болмай тұрау. әй ботақан ботақан жалғыз ұлдың келіншегі болудың қиындығын кім сезіпті бұған мән де бермеппін ғой сөйтсе ұқпайтын жайттері әлі де шаш етектен екен иемденіп нем бар еді сен жаманды саяттың жуастығы ай тым құрыса айтпай папамның сәкен деп атағанын көзіне құбыжықтай елестейтін шығармын папамның келгеннен бері сені бауырына басып бірдей иіскемеді ғой балапан сірә енді жумаста та мінезінің қаттылығын елдің аңыз қылуына қарағанда баян өз ойынан өзі шошыды бейкүнә мынау дәрменсіз бейбақты атасының жек көруі мүмкін ау деген күдіктен зәресі ұшты жиырмаға толған саятты да сырт көзден қысылмай аймалайтыны кішкентай баладай айналып толғанатыны кесетін, сондай баян күліп жіберуге шақ қалатын еңгезердей жігітті еркелетуі тым тым қызық көрінетін соған қарап атасының жұрт аңыз қылатын қисықтығын қыңырлығын бірбеткейлігін көре алмай талай таңғалған бірақ маңайындағыларды тілсіз бағындырарлықтай қасиетін түйген зердесіне алдынан аттып басуға тіпті даусын қаттырақ шығаруға да батылы жетпейтін осының бәрінде әдемі үйлесім іштей ұғынысып сыйласу қылаң беретін сөйткен жарасымдылық ұсақ түйектің кесірінен астан кестең жергілікті селолық советке саятты әлдене рет жібергенімен түкте те біресе ешкім жоқ біресе кейін келдеді біресе ауданға кетіпті деген тәрізді сылтаумен оралады үйге әлде соқпай ма барғаны өтірік пе баян кейінгі кезде секемдене бастады жә қойшы енді деп тиіп тастаған келіншегінің кезекті сұрағын аяқтатпай қағазға жазылды тіпті түзетудің де қажеті жоқ басымды қатырма қосылғалы жарынан мұндай тұрпайлықты аңғармаған басымды қатырма дегені маңдайынан таспен соққандай әсер етті алкеп жыласын оңашада онсыз да қамыққан көңілі одан әрмен босап ұзақ солқылдады ұрысу табиғатына жат тіпті әлдекімнің жәбірлегеніне жауап беруге қымсынатын саяттан дөрекі сөз естігені санасына сыйсашы сүйкімді сәбиі де алдандырып ренішін тарқатпады немересін күн аралатып тұзды суға шомылдыруға болбыраған денесін қойдың майымен сылап сипауға әбден көндіккен енесінің іс әрекетін самарқау бақылап өз үйінің тірлігіне өзі жатырқай кісі кісідей оқшауланып бөлмесінен шықпайды атасы да бәз баяғыдай томаға түйіп. саят жұмысқа ерте кетіп кеш қайтады ештеңемен шаруасы жоқ қыстың ызғары да сол қалпы жуырмаңда бетінің ә қайтар шырайы аңғарылмайды орталық жылу жүйесіне қосылған төрт бөлмелі үйдің іші қоңыр салқын кішкентайға салқын тимесін деп электр пешін қосқан өткендегі ойын жүзеге тезірек асыруға тырысқан баян куәлікті өзі ауыстырып алуға ұйғарды күннің ашық райын пайдаланып далаға шыққан бұлардың совхозы етек жеңі кең алқапқа орналасқан көшелері ұзын екінші шетіне жетіп болмайсың көптен жаяу жүрмеген әрі күртік қарға түсе беріп әбден титықтады бірен саран қарсы ұшырасқандар бас изесіп өтті көбін танымайды бұ жердің әлі жұмысқа да орналаспаған бұйымтайыңызды айтыңыз мынаны өзгертіп берсеңіз баян куәлікті столдың үстіне тастай салды Шәшін ақселеу шалған байсалды әйелдің инабатты жүзі аптыққан ішкі толқынысын басқандай еркін сөйледі өзгертіп бермесеңіз жағдай қиын өте қиын түсінесіз бе біз қателесіп түсінбеймін не сонша бәрібір емес пе жо жоқ бәрібір емес көмектесіңізші апатай кешіктіңдер тіркеліп кеткелі қай заман куәліктің үкіметтің мөрімен қағазы ойыншық емес қой сіз атамды танисыз ба ол кісіге ұнамайды бұл есім о кісінің көңілін қалдыруға хақымыз жоқ көмектесіңізші құдай үшін неге ұнамайды самат қандай жақсы бүгін қабылдамаса ертең ұнатар ренжіме қызым қолымнан келмейді Туу, неге сонша қапаланасың кейін сәкен туар дүниеге жас емессің бе ал мынаны умаждамай жөндеп ұстаңдар баласының куәлігін ақ қағазға орап төсіне тықты манағыдай емес жел ұрып сырма бораңдатып тұр ақша қар аппақ әлемнің үстінде мыңдаған жылан ирелеңдейді сылдаған демдеріне шейін саңлауын тесе үркітеді пальтосының етегін артқа сыра нақ соққан суық жел дес емес қойны қонышынан сумаңдай кіріп өн бойын діріл билей жөнелді түбіт шәлісін маңдайына түсіріңкірей орап жағасын қымтады бұл деген ұзақ жол үйі көз ұшында әрең бұлдырап жақын арада жеткізер емес туған аулындағыдай жан жағында қалың жынысы жоқ жалаң төскейде орын тепкен жаңа мекен жайының ыстық суығына әлі көндіге қоймағаннан ба азынаған жел соншалықты мейірімсіз көрінді төңірегі де қатыгезденіп жер көкті аласапыран жайлап барады әттеген ай деді іштей өзі өкініп мұншалықты күрделі екенін кім біліпті оп оңай шешілетін жайттың әуре сарсаңға салғанын жаңалықты тоғыз ай тосқанда ұл өзін тіршіліктің әміршісіндей сезінгенде болымсыз нәрседен осынша қиналармын деп бесірі мойындағаны дұрыс атасы оқыс мінез танытпаса анау сәбиіне басқа да еншілік етер жандар бар екенін әлі де ұқпауы неғайбыл тіпті ұққаны да шамалы тек қана өн бойынан қаһар төгілген анау атасының алдындағы айыбын өтеуге құлшынғаны аны атаның айбатында өзіне жүктелер көптеген талап тілектің жасырынғанын түйсінген сайын саятқа заланды. жуастықтың да шегі бар емес пе құрсын мұндай момақандығы дүниеде бала тапқан жалғыз оның әйеліндей ақ ыржыңдаған түрі жаман еді со жолы сенің айтқаның заң деп қипықтағаны Қуаныштан не айтып не қойғанын есептемеді ме екен әлде өзінің де таңғажайып ерлік жасағандай күйге бөленгені рас еді ғой сол әсердің күшімен алды артын бағдарламапты баянның кеудесі сыздады шамадан тыс кешіккенін болжап адымын тездетті тағы да опбылай малтығып пимасының қоншын толтыра ерген қардан балтыры аяғы жіпсіп денесі тітіркенді тұла бойы мұздап қашан үйге жеткенше асыққанымен қыс бойы аттап ба жүрісі үнбей қойды белі төмен тартып удай ашығасын сәл тыныстаған сырма боран үстемелей үйрлеп кеңістік атаулына әлде қайда көшіріп жіберетіндей тым ашулы тым адуынды төбе төбе қар үйінділері әр тұста қалқиып анадайдан көзге шалынады сырғанақ тепкен балалардың боранды да аязды да елейтін шамалары жоқ шаналарын әрлі берлі сүйреп жоғарыдан төменге зыр зыр қардың үстінде құстай самғайды қай -қайсыда соларға назар аударған баянның қалтырағаны басылайын деді ұзақ аялдадың ғой енесі дереу қолына сыпырғыш ұстатты құлағыннан саумысың тез шеш пимаңды пальтоңды шырағым ау қарға аунағасың ба не ештеңе баян есіктің түбіндегі орындыққа отыра кетті ештеңе де бітірмедім текке барыппын жасамай қойды тәйірі ай қыңқ етпе ғанидің даусы жарқын жарқын шығады анау жаңалықты қарасаңшы сен ақ түйенің қарны ақтарылды бәсе неше жерден тас болса да қалай төзер екен деп ойлағанмын құдай ау тірі жан жас балаға шыдарма әсте баян ортаңғы бөлмеге шапшаңдай басып әрең тоқтады есіктің әйнегінен көріп тұр атасы саматты құшақтап әуендетіп жүр ерсілі қарсылы емірене иіскеп қояды патша бала ғой біздің дана бала ғой біздің алданышым жұбанышым мейлі самат болшы құдай жолын оңғарса сәкен де келер күні ертең айналайын патшадан айналайын саматтан айналайын үйдің ішіне сәуле жүгіріп баянның еңсесі биіктеді мерейі тасып бал бұл жанған жүзінен лезде шаттық лебі есті. манағы бейтаныс әйел мен атасының ақылдасқандай ақ сәкен де келер деген сөздерінің бірейі шыққанын жақсылыққа жорыды тұңғыш рет келін екенін және кімнің ел жұртына беделді жерлестерінің мақтанышына айналғанымен тентектеу атаның келіні екенін көкейіне түйді Көлгөсір мейірімді де енді оянып жасап үлгергеніне сенген керемет ерлігінде енді тындырған сияқты өзінің ана екенін де қазір ғана сезіп білдіргендей қайын енесіне үнсіз жымыңдайды қалайша қасына жақындап көкірегіне басып сүйгінін аңғармай жіп жіңішке сүйектері арбиған салалы саусақтар шашынан сипады иығынан ауыр жүк түсіп тұла бойы жеңілдеп сала берді баянның әңгіменің соңы қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде деген бөлім бар осы плейсте бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық